Менің аты жөнім Тұрарбекова Жанерке. Мен колледж управленияда шаштараз өнерінде үшінші курс студенті болып оқимын. Бұрын қарап айтсам, шаштараз десең, ой деп қарай салатын сала болатын. Бірақ қазір өздеріңіз білесіздер, СНГ бойынша Қазақстанда, Қырғызстанда, осы Россияда өте бьюти сфера қатты дамыған. Шетелдерден қарағанда біздің сфера күшті дамығандықтан, бізде сұраныс көп. Өзіңнің карьераңды құра аласың, болашағыңды таба аласың, болашаққа табатын наның деп білемін. Және де адам қызығушылықпен жасағандықтан, ол, әрине, жетістікке жетеді. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының дуальды жүйесі бойынша астаналық колледж студенттері Ажарлы сән салонында тәжірибе жинауда. Аталмыш жүйеге 600-ден аса білім беру орталығы, 7200-ге жуық кәсіпорын мен 465 оқу орны қатысады. Дуальды салонда, мысалы, тәжірибе алу ол өте керемет мүмкіндік деп білемін. Себебі диплом алып, қол қусырып отырғаннан қарағанда, қазірден бастап практика алып, кейін диплом алған кезде сенімділікпен, нақты сеніммен өзіңнің бизнесіңді ашып жүрсең болады.